Соғыс ардагері социалистік еңбек ері, екі рет Ленин орденімен еңбек қызыл ту құрмет белгісі ордендермен және медальдармен марапатталған. Осындай құрметке ие болған Есім Шайкин көзі тірі болғанда биыл 95 жасқа толар еді. Ел басқарса да асыра сілтеушілікке жол бермей, халық үшін еңбек еткен жерлесіміз жайында мұрағат материалымен таспада сақталған жазбалардың арқасында Гүлнәр Сайлауғызы материал өзірледі. Есім Шайкин 1926 жылы қазіргі Жамбыл ауданы Үлгі ауылында 10 наурызда дүниеге келген. Жастайынан еңбекке араласқан Есім Шайкелі 41-дің 40-ында 18 жасында майдан даласына аттанады. Жеңістің ақтаңын Эльбада қарсы алып, кіндік қаны тамған туған жеріне аман оралады. 1951 жылы колхоз жұмысына білек суана кіріседі. Алғашқы күннен ақ ол еңбек қорлығы мен әділдігімен көзге түседі. Еңбек ерінің арқасында Үлгі ауылына мектеп пен 20-дан астам үй салынады. Елімізге бізде жүзеп қалғамыз. Ең бөлімші болдық та, бөлімші сақпазал рай бастағанда жүзен күреп қалдық. Соған ел жүзеп атқасының өзінің туған елі қой. Осы елге есекен келіп сол басқарма болды. Сол басқарма болғаның арқасында топырағы торқа болсын, осында 24 жыл стенасын салуға көмектесті. Соның барлық материалын қайдан тапсын, солай әкеп берді. Есім Шайкеұлының әр шешімі тек ел үшін, халықтың әл-ауқатын арттыру үшін ғана қабылданды. Ол уақытты ұмытып, барынтасымен жұмысқа берілетін еді деп еске алады замандастары. Әсіресе 1975-1985 жылдары Сергеев қазіргі Шал ақын аудандық партия комитетінің бірінші хатшысы болып жүрген кездері көпшіліктің жадында. Сондықтан да құрметті азаматқа осыдан 5 жыл бұрын аудан орталығында ескерткіш орнатылды. Көп ағаш егілді, көп балабақша ашылды, көп мектеп ашылды. Қазір осы мектепте, осы балабақшада қазір бәрі жұмыс істеп жатыр. Больница ашылды, осы больница, ода стадион ашылды. Сондықтан әкеміздің істеген жұмысы көп, сол енді осы Сергеевка өмірінің тұрғындарының есінде бар. Сондықтан ол елге, жұртқа бәріне де мыңда бір рахмет. Осы ауданның территориясында өшпес із қалдырып кеткен адам. Мінекей көздерін көріп тұр, мынау ағаштарды көрдіңіздер. Қай көшемен жүрсеңіздер де мінекей Есім Шайкеновтің ізі жатыр осы ағаштарда. Бұл жалғыз осы аудан орталығында емес, барлық аудандағы елді мекендерде есекеңнен қалған осындай іздер көп. 1986 жылы зейнетке шыққанымен де Есім Шайкин қол қусырып отыруды білмеді. Ауыл мен ауданды көркейтуге, халықтың тұрмысын түсеуге атсалысты. Сол елге келіп, әлді болса күш-қуатының барын, сол елге бір кішкене шамалы болса да пайдасын тигізсем, халқыма, жерлестеріме деген ойы болды ғой деп ойлаймын. Ол кісі қандай атаққа болсын, қандай бір мәселелерге болсын, осы лайықты, оны еске алу, оның істеп өткен, жүріп өткен жолын кейінгі жастарға үлгі ету, еңбек адамы әр уақытта жоғары тұратынын айту, мен ойлаймын, сол Есім Шайкеновтің өмірінен алып үлгі есебінде жұртқа, барлыққа айтуға болады деп. Өзінің өмір жолында ел үшін, халқы үшін көп тер төккен Есім Шайкинді нағыз еңбек адамы деуге болады. Ол кеңес үкіметінің қатал тәртібінде 90-шы жылғы тоқырау кезеңдерді де бастан өткерді. Көпшілік көрген қиыншылықты жеңуге атсалысты. Өзінің артынан із қалдыруға, егіз тындыруға талпынған азамат. Ол сұхбаттарының бірінде мен не істесем де жерлестерімнің жағдайын жақсарту үшін істедім деген екен. Жұмысты бүйреніп қалған, отыруға шама келмеді. Сосын ел сағын кей уақытта сол ауыл сағынғанда кейде үлкен болсам да жасым жасап қалған болсам да жылап сағынатын уақыттар болып жүрді. Соны елге келіп отырмын, елде біраз жұмыс істеп заман өзгере бастады. Сосын осында біздің ауданның басшылары әкім бол деп жіберді. Осыны істеп жатырмын, енді мен үшінші жылға кетіп бара жатыр. Еңбекке араласқан күннен ақ Есім Шайкеұлы бірқатар лауазымдық қызметтерде болды. Соңғы қызмет орны Благовещенко селолық округының әкімі болды. Ол 2002 жылы өмірден озды. Есім Шайкиннің еңбегі еленіп бағаланды. Оған Қазақ ССР кеңесі жоғары президиумының құрмет грамотасы, еңбек қызыл ту ордені, құрмет белгісі, Ленин ордендері бірнеше мәрте табысталды. Сонымен қатар 1976 жылы Есім Шайкинге социалистік еңбек ері атағы берілді. Гүлнәр Сайлауғызы, жаңалықтар қызметі.